Петропавлда ел батырлары халықаралық патриоттық интернет жобасының өңірлік өкілімен кездесу өтті. Сайт социалистік еңбегерлері және Кеңес одағының жауынгерлік еңбек даңқы ордендерінің иегерлерінің өмірбаянын зерттеумен айналысатын адамдарды біріктіреді. Тікелей эфир Сәбит Мұқанов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхананың парақшасында өтті. Интернет жоба 2000-ші жылы құрылған. Аймақтық өкіл Жұмабек Байбосыновтың айтуынша, жанашыр энтузиастар 17 мыңға жуық ардагер бойынша мәлімет жинаған. Олардың туған сондай-ақ қай жерде қайтыс болған жерлері еңбек қызметі мен жасаған ерліктері көрсетілген. Қазіргі уақытта 3000 адам туралы еш мәлімет жоқ. Солтүстік Қазақстанда 117 социалистік еңбегері және жауынгерлік еңбек даңқы ордендерінің кавалерлері бар. Айта кетейік, жоба республиканың барлық өңірлерінде қолға алынған. В данное время қазіргі уақытта сайтта облыстар бойынша 10 бет бар, оның ішінде біздің облыс бірінші тұр. Тізім Солтүстік Қазақстан облысының социалистік еңбегерлері деп аталады. Егер сіз осы атау бойынша ғаламтордан іздесеңіз, бірден табаласыз. Бұл тізім 2018 жылдың 11 ақпанында ашылды. Соңғы тізім жақында 4 наурыз күні ашылып отыр. Оған қазіргі Қарағанды облысы кіреді.